Сочиде ел намысын қорғаған спортшы Роман Креш далада қалуы мүмкін. Оның баспанасы сүріліп, орнына көп қабатты ғимарат салынбақ. Конгеше дүбірлі додада жүргенде үйіне бір жапырақ қағаз келген. Қызылжарлық шенеуніктер Қазақстан атынан аға олимпиадада өнер көрсеткен Романның анасынан үйді босатуын талап етіпті. Он еще подростком был, и городские соревнования были, и он принес почетную грамоту и медаль. Белгілік конькиші Роман Креч осы үйде туып өсті. Баласын екінші мәрте олимпиада ойындарына аттандырған анасы оның жүлделерін қоржынға салып, көзден таса қылуға мәжбір. Өйткені бүгін ертең еріксіз көшуі мүмкін. Об этом я ничего не сообщала. Баспананы босатыңдар деген хабарлама тура олимпиада ойындарының алдында келді. Бұл туралы балам білген жоқ. Жарыс алдында көңілін құлазытпайық деп шештік. Бар мәселе үй есінде. Баспана Романның ағасының атында. Сондықтан осы жерге көстіккен құрылыс компаниясы орнына бір бөлмелі пәтер беруді ұйғарған. Шенеуніктер спортшы далада қалмайды деп ағынан жарылды. Мы ждем, пока у него завершатся соревнования. Қазір Роман Крешті күтіп отырмыз. Егер оқу жаттығу жиындар жоспарланбаса, елге келуі тиіс. Сол кезде пәтер кілтін табыс етеміз. Бұл кезде олимпиада ойындарында өнер көрсеткен Роман бар жағдайды соңғы болып білді. Қазір Астанада жүрген конькиші жағасын ұстап отыр. Я ни в коем случае не имел в виду, что мне... Мен мемлекеттен үй сұрап тұрғаным жоқ. Әрине спорттық жетістерім оған сай емес шығар. Бірақ тұрып жатқан баспанамыздан мәжбүрлеп шығару, ақылға сыймайтын нәрсе деп есептеймін. Қандай сарапшылар баға бергенін білмеймін. Бірақ үйімізді аядай ғана бір бөлмелі пәтерге ғана ауыстыруға лайық деп шешкен. Роман Креч бір-екі күнде Қызылжарға келмек. Спортшыны бәрінен бұрын басты жанкүйері анасы күтіп отыр. Өйткені баласының келісімінсіз үйді бұзуға бермеймін дейді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Әлиев және Дмитрий Рура, Петропавл.